Оңтүстік Кореяда қазақ киносы көрсетілді. Нартай және паралимпиадашы туындылары Иджонбу қаласында өткен Орталық Азия елдерінің бірінші кинофестивалінде көрермен назарына ұсынылған. Көпшілік осы фильмдер арқылы Қазақстанда жақын тани бастадық дейді. Тілшіміз Владислав Цой баяндайды. Кинофестиваль қонақтары шағын ауылға соқты. Көк байрағы бейнеленген шатырға келушілер ұлттық тағамдардан дәм тәтті. Мұнда жергілікті тұрғындар қазақ жазушыларының корей тіліне аударалған кітаптарымен танысты. Ал Кореядағы намат қазақ қауымдастығының өкілдері жиналғандарды ұлттық салт дәстүрмен таныстырды. Жергілікті кісілер келген кезінде біз бесікті сұрайды, ол кісілер дәстүрін сұрайды, тарихын сұрайды. Енді бұрынғы заманда көшіп қонып жүргендіктен бізге осыны ыңғайлы болған деп, бала тыныш ұйықтаған деп, түн ұйқысын жаңағы үстіп бесіктен қорғаған деп, біз сонымен түсіндіріп отырмыз корейстерге. Өте таңғалып жатыр. Орталық Азия кинофестивалінің ашылуының Шинан университетінде өтуі кездейсоқ емес. Мұнда болашақ актерлер мен режиссерлер оқиды. Өткен айда Шинан университеті мен қазақ киносын қолдау орталығы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ал бірлескен іс-әрекеттердің нәтижесі бүгінде көрініп тұр. Алғаш рет қазақстандық екі фильм «Нартай» және «Паралимпиадашы» корей тілінде субтитрмен көрсетіледі. Өткен жылы Шинан университетінде қазақ киносының күндері аясында жергілікті тұрғындар фильмдерімізді ағылшын субтитрлермен көрді. Ал биыл университет біздің туындыларды корей тіліне аударды. Сондықтан көрермендер мән мағынасын жақсы түсінді. Көбінесе біз қарапайым спортшыларға көп көңіл бөліп оларды қолдаймыз. Мен паралимпиада спортына қатысты ұйымның мүшесімін. Фильмді қарап отырып, маған паралимпиадашылардың тарихын көпшілікке қалай жеткізуге болатынын ойлауға мүмкіндік берді. Шинан университеті мен Иджонбу қалалық мэриясы Орталық Азия кинофестивалін дәстүрге айналдырмақ. Бұл келер жылы Корея көрермендері жаңа қазақ фильмдерін көреді деген сөз. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.